Ассалаумағалейкум, қош келдіңіз Нан ТВ каналына. Бүгін мамырдың 19-ы, яғни 2024 жыл, Қызылорда қаласындағы көтерме Ақтөре базарына, яғни тауық жануарлардың бағаларын білетін боламыз. Арнамызға тіркеліп отырыңыздар, мен түсірілімді бастаймын. Қаз ба? Қаз, қаз. Қаншадан? Крупный серый. 3,5-нан 2,5. Крупный серый дейді. 3,5, 2,5 дейді. Мынау да сол ғой, иә? Мына тауықтар қаншадан? Қаншадан? 4,5? А, мынау ше? Біздікі емес деп тұр ғой. Ал осы, құрметті көрермендер. Ассалаумағалейкум. Мына индоуткалар ма, аға? Қанша дейсіз? 4000 теңге дейді индоуткалар. Түрлері басқаша екен мына. Голошенко тауықтар ғой, иә? Сондай породасы голошенко дейді. Қаншадан деп жатсыз бағасы? 1200 дейді. Ол не өзі? Голошенко тауықтар дейді, әдемі әдемі. Бір ай болғанда ғой. Маған ешкі керек емес. Мынау қаншадан, брат? 1000 теңгеден беремін. Штук ма? Қандай порода бұл? Кучинский дейді. Құнан түбі. Түсіре бер, түсіре бер. Кучинский порода, бір ай болған, 1000 теңгеден. Бұлар аралас порода. Бұлар 650-ден 550-ден береміз. Мына жақындатып көр Бұлар жер. уже 15 күн болғанда ғой қанаттары шыққан, қанаған. Қара цвет. Иә, каналға тіркелгенбіз. Қаншадан мынау? 550 теңгеден береміз. Мынау да сол бір баға ғой. А мынау? 1000 теңгеден беремін. Кучинский порода. Бір ай болғанда. Кучинский порода. Бір ай болған. Бір ай болған. Ал осы, құрметті көрермендер, Қызылорда қаласында Ақтөре базарында сатылып жатқан жануарлар. Қаздар қаншадан бар? Ол кел саудасы бар. А мынау ше, мынау жақ қасында? 20 мың. Тоқтың оразы қанша деп тұрсыз? 20. 20. 2 жасар ма? 2 жасар. Сатып жатсыз? 3000. Мынау балапандар ғой тауықтардың, иә? Жоқ, Ненің? бөдененің. А, бөдененің балапандары дейді. Бұлар қаншадан штугы? 300-ден. 300-ден, иә, штугы? 10 күндік. 10 күндік. А. 10 күн болды. Біраз өтіп кетті ғой. Номер телефоныңызды айтып жібересіз бе? 3 7 3 7 388 388 80 72. 80 72. Мінекей, құрметті көрермендер, осы жануарлар жөнінде хабарласып көрсеңіздер болады. Ал осы. Уалейкум ассалам. Қаншадан сатып жатсың? 4,5. Үйрек пен қаз. Тауықтар 4,5. Үйрек пен қаз араласып. Төрт қаз, қалғандар үйрек. Үйрек пен қаздар араласқан. Қаншадан бағасы? 3,5 ба? Қаздар 3000-нан. Иә. Үйректер 2000-нан. А, мінекей, құрметті көрермендер, тамаша бағада сатып жатыр екен. Ал осы. Саламатсыз ба, апа? Ана тауықтар қаншадан? Балапандар. Қараған болды ғой түнде. 15 000 теңгеге Орны ғой сатып ол жатыр. жара, ештемеде ештемесі жоқ оның. Бір ай, бір жылдан енді ғана асты. Әрі кетсе 2 ай, 3 ай ғана асты болды. Болмаса Иә. ешкімге алып келесің. Қаншадан тауықтар? А? 4000-нан? А, не, балапанға көшетін болса қаншадан болады? 450 бір штугы ма? А. Ортасында ғана түсім бар, сол түсімді ғана. Саламатсыз, апай. Мынау ненің балапаны? Индоутканың балапаны дейді. Бүйтіп. Ой, өздері түрлері сүйкімді болады өзі. Ірілерін көрсетсе, ірілерін. А, міне. Ірілер міне. Бір айдан кейін жұмыртқаға кіреді. Мынау индюк. Мынау индюк дейді, балапандары. 350. Ненің жұмыртқасы бұл? А, қаздың жұмыртқалары екен. Қаншадан бірақ тауықтар? 1500? Әдемі порода бойынша. Голошейка, несушка, араласып бәрі. Әртүрлі дейсің ғой? Қазақ, лохмоногийлар ше. А. Көжектер 2000 теңгеде дейді. 2000 теңгеге қалай қарайсыздар? Пікірлеріңізді жаза отырыңыздар, лайк басып отырыңыздар. Мынау қаншадан? Мынау қаншадан? 5000? Әдемі екен, ә, былай. Бөденелер. Қаншадан, апай, бөдене? А, мынау ғой, иә, бөдене. Мынау сонда тауықтар ма? 1500-нан дейді. А тауықтар қаншадан? 1500, иә, бұл да. Жұмыртқасы қаншадан бөдененің? 1000 теңге. 1000 теңге. Овчар күшіктер екен. Неше айлық екен бұл? 1 айлық дейді. Не, ұрғаш еркек қой, аралас қой. А? Бірыңғай ұрғаш. А, бірыңғай ұрғаш. Қанша деп тұрсың бағасын? 40 000 дейді. Полный бәрін бере саласың ғой? 40 000 теңге. Біреуі. А, біреуі 40 000 ба? А. Ұялы телефонды айтып жіберші. 705. 705. 433. 433. 57 75. 57 75, иә? Міне, осы номерге звондап, осы овчарка жөнінде біле аласыздар, құрметті ағайын. Ал осы. Әдемі қояндар ғой. Алмайсыз қой. 7000 дейді. Қаз қанша, апа? Екеуі 25 000 теңге дейді. Ұрғаш еркек дейді. Мынау кімдікі? Қаншадан, апай? 2800 теңгеден дейсіз ба? 2800 теңгеден беріп жатыр екен апай. Қаяқтың тауықтары бұл? Қандай порода? 10 000 бұрау? Ломан браун деген несушкалар. А, Жұмыртқалар мынадай. Мынау жұмыртқалар. Керек жоқ, өздері қоя береді. Жағдай жақсысыз ба? Қаздар мыналар? Өсіп қапты, иә, қаздар? Ана бізде бір суретке түсіп кетті ғой кішкентай кезде. Иә? Ой, ой, дәу болып кетті ғой, иә? Не деп тұрсыз? Қаншадан деп жатсыз бұны? 4000 теңге дейді. Мына қаздарды. 2,5 жылдық. Ит. Лайка дейді. Рабочий. Рабочий дейді. Бағасы не деп тұрсың? 30 000 теңге дейді. Ұялы телефонын айтып жібересің ба? 776. 876. 347. Иә. 92 82. Міне, осы номерге звондап, осы ит жөнінде біле аласыздар, құрметті көрермендер. Ал осы. 3 айлық төбет дейді. Ұрғаш па, еркек па? Еркек. Не деп тұрсың бағасын? Бағасы 4000? Қандай күшік мынау? Төбет. Төбет. Неше айлық? Білмеймін. Ұрғаш ма, еркек па? Еркек. Не деп тұр бағасын бұның? 15 мың. 15 000 теңге дейді. Мына күшікті 15 000 теңгеге беріп жатыр екен. Немен баптап жатсың мұны үйде? Үйде тамақ қой кәдімгі. Сен тамақтың өзін баптап жатсың ба? Арасында ғана отход асып беріп. Овчаркілер туып тұр, просто бұған қарауға Адал деген шешесі. қарауға қол тимей тұр ғой. Оның үстіне Қанша бересің? 25 болады, одан төмен бере алмаймын. Прививкасы бәрі салынған. 25 000 Ұрғашы, теңге. иә? Ұрғаш. 20 000? Ұрғаш ма, еркек па? Еркек. Неше айлық? 6 ай ғой, 6 айдан асты. 6 айлық овчарка дейді. Қоспасы жоқ, немецкий ит қой, иә? Иә. 20 000 теңгеге беріп жатыр екен, мінекей, құрметті көрермендер. Бұл телефон номеріңізді айтып жібересіз ба? 7 37 678 678 55 55 10. Міне, осы овчарка жөнінде жаңағы номерге звондап біле аласыздар. Ал осы. Неше айлық? А? Анау білмеймін. А, қанша деп тұрсың бағасы? Негізі 15 деп тұрған, 10-ға беріп жіберемін. Өзім асық тұр. А, мына асық болғандықтан енді ұялы телефон бере алмайды. Ал осы. Бөденелер. Иә. Қаншадан бағасы? 550 теңгеден. 550 теңгеден дейді. 35. 35 күндік 550 теңгеден дейді. Ұялы телефонды айтып жібер. 376 876 138 138 22 83. 22 83. Осы номерге звондап, осы бөдене жөнінде біле аласыздар. 35. Ал осы. 20 000 теңге. Төбет па, не ол? Төбет дейді. Неше айлық бұл? 2 ай болды. 2 ай дейді. Ұрғашы ма, еркек па? Еркек. Еркек. Ал осы. Сенің балапаны? Қаздың ба? Қаншадан сатып жатсыз? 400-ден? А, нормально. Қаздың балапандары 400 теңгеден сатып жатыр екен. Тауықтар қаншадан, братан? 10 000. 15 000. Осымен, құрметті көрермендер, біздің түсіріліміміз аяқталды. Келесі жетіге шейін сау саламатта болайық.